Мекенбес пәтер иелері кооперативіне қарасты үйлердің тұрғындары бүгін есік алдындағы қоқысты жинады. Балалар алаңын ретке келтіріп, тәткеншектерді сырлап, ағаштардың түбін әктеді. Ол әркім тазалық өзіне керек қой. Мысалы, есігің алды таза болса, значит, ол сенің денсаулығыңа да пайдасы бар. Бұл жерде біздің мысалы балаларымыз ойнайды, азаннан кешке шейін балаларымыз осы жерде жүреді. Біздер шығып тазалық көмектесеміз әрдайым. Біз әрдайым қай уақыт айтса да біздер дайынбыз. Есігін жауып алатын көршілер жоқ бізде. Өз 25-ші үй тұрғындарының барлықтары от неге субботникке тазалыққа барлығы атсалып шығып көмектеседі. Пәтер иелері кооперативі төрағасы Алпамыс Нұрсейітов керісінше тұрғындар сенбілікке шықпайды деп өкпелі. Әр подъездге хабарландыру ілініп, домофон арқылы құлақтандырылса да тазалық жұмыстарына бірен-саран адам қатысады. Көбі жұмысты желеу етіп келмей қояды дейді. Бүгін жұмыс күні, бәрі жұмысқа асық баратырық, хабарландыру жазып бердік, домофонмен звондап шақырттық. Халық деген құлақ қарап соң өздерінің ауласы өздері былай келіп, жаңағы рахмет сізге келіп, мына істесіп асын етіп атып айтып отыр ғой, бұрын ешкім еш шаруашылық, мен асық баратырмын жұмысқа дейді, анау дейді, мынау дейді. Мекенбес кооперативіне 11-ші шағын аудандағы 27 үй қарайды. Тазалық айлығы басталғалы бұл аумақтан 5 көлік қоқыс полигонға шығарылған. Жинауды қажет етіп тұрған аулалар көп әлі. Ал елі көшесіндегі жыраны тазалауға мың қолда жетпейтін сияқты. Мәскеу мен әуе қалашық аудандары арасындағы ор қоқысқа әбден толған. Екі ауданның тұрғындары бар қалдықты осында әкеп төккендей. Ит құстың өлімтігінен шығып жатқан жағымсыз иіс аумаққа жайылып кеткен. Тыныстау мүмкін емес. Жеркенсе де колледж студенттері жырадағы қоқысты тазартты. Біз осы елі көшесін жинап жатқан кезде көптеген жаңа келеңсіз иістерге басқа да түрлі заттарды тап болдық. Біз ондай қоқыстардың қаламыздың лас болып жатқанын қаламаймыз. Қаламыздың әрқашан таза болған қалаймыз. Жастардың еңбегі зая кетпесе болғаны, жұмысшы жасақтың елек көшесі тұрғындарына ескертуі бар. Біз жылда осы көшені келіп, қоқыстарын жинап, үйіп, белгілі бір автокөліктерге салып жинастырамыз. Жалпы мен айтқым келіп тұрғаны, мына елек көшесінің тұрғындары шамалы көшелерін таза ұстап, қаламыздың тазалығын сақтаса деймін. Гүлвира Сейтенова, Алексей Оразов, Тәулік.